Сенбінің кешінде сағаттарыңыз 21:00-ді соқты ма? Бәрін тастап, Еуразия экранының алдына келіңіздер. Бірінші арнаның тікелей эфирінде басты бағдарлама басталды. Басты түйткілдерді бүкпесіз баяндаймын. Тізгін ұстар қыздарыңыз Әсем Изат қызы. Және Берік Дүйсенбай. Бастайық, алдымен аңдатпа. Тойға шашылу тойынғандардың ғана тірлігі ме? Өзімізді қойып, әлем жұлдыздары қазақтың тойынан нәпақа тауып жүр. Қонақтарға шақырамыз сосу аншысын Ресейден, және жастарға ойымызша анилорықты шақырамыз. Алтаудың бірі аборт жасайды. Сорақысы сол кәмелетке толмағандар арасында түсік тастау жиілеп кетті. 2015 жылы 1069 болды. Ал 2016 жылы бұның саны 1418. Қол аяқтар шықты. Кішкентай. Бала деген өмірдің шырағы. Сол шырағымызды өзіміз өшіріп жатырмыз. Мына санайғыққа қараңыз. Соңғы 20 жылда біздің елде 3 миллион шарана жарық дүниені көрмей жатып, аборт дейтін ажалдың тырнағын әлінген. Есептеп көріңіз, сол 3 миллион шақалақты өмірге әкелгенде ат төбеліндей қазақтың саны 20 миллионға жетер еді. Өзекті өртер өкініш. Көрші өзбектердің өзі сонау 1991 жылы 20 миллион 708 мың адамға көбейген, қазір 32 миллионға жетті. Ал бізде туғандардан аборт жасаушылар қалысар емес, ресми тіркеледі. Жасыратын және бар, әйтеуір жылына 300 мыңға жуық жасанды сүзік жасалады екен. Несі бар, сюжеттен көрейік. Ойдан шығарылған эпизод емес. Жастықтың буына беріліп, тығырыққа тірелген талай бой жеткенің басынан өткен өмір картинасы. Некесіз туыға болмайды деп, балауса да балалықпен баласын алдыртты. Күйеуі болды, күйі болмады тек. Бір жылдан соң ажырасты. Тек ол кезде құрсағына бала біткеннен бейхабар еді. Менен бірінші дәрігерге бардым. Ол айтты, болмайды деді. Екі айдан асты, болмайды. Ертен қаза алып тұсық, сен бала көтере алмайсың деп. Баланы түсік жасатсаң, түсіңде ғана көресің деді дәрігер. Үйткені бірінші баланы алдыртудың арты бедеулік. Бірақ балаусаның сәби сүйе алмайсың дегенге сәби көңілі сенбеді. Баласының жүрек қағысын естіді, алайда... Ома өзімен көрсеткенде, мен естідім баланың жүрек қағысын. Кішкентай басы. Қол әлі болған жоқ, но кішкене-кішкене қол аяқтар шықты. Кішкентай, тока жанағана шығатқан нелерін көрдім. Узидан. Нүкте боп тұрса да, оның уже жүрегі бар, соғылып атқан кішкене ғана, қол аяқтары, басы, олайты вакуумный методпен болады дедім дәрігер. Сол вакуум методқа мен келістім. Ота 10-ақ минут жасалды, уақыты аз, салдары көп бірақ. Бәленбай жыл болды, балауса кеше баладан өзі бас тартса, бүгін бала жатырына бекігісі келмейді. Жасанды түсіктің жасаған сыйы дейді. Біздің елде жыл сайын 80 мыңға тарта түсік жасалады. Дәлірек айтсақ, шетелде 1000 әйелдің 3-6 ғана баласынан бас тартса, бізде 1000-нан 18-і, яғни орта есеппен 3 есе көп. Бұл шектен шыққан көрсеткіш. Сорақысы сол, жасанды түсік жасату жасарып барады. Қазір кәмелеттік жасқа толған бұрындыларды былай қояйық, бесіктен белі шықпаған 12-13 жастағы қыздар да қиянатты қадамға барады. 15-18 жастар аралығындағы қыздардың ішіндегі аборт жасаған 2015 жылы 1069 болды.
Ал 2016 жылы бұның санына 1418. Осы жылдың 9 айы бойынша бұның саны түсе қойған жоқ. Бірі ата-анасы туған туыстарынан ұялады, екіншісі оқуымды бітірейін, маман атанайын дейді. Бірақ салдарына баласын алдырған сан қыз басын қатырмайды. Дәрігерлер бедеуліктің белең алуының 80% аборттан дейді. Аборттың организмге салдары өте зиян. Жаңағы аборт жасаған кезде, мысалы қараңыз, әйел жүкті болады, оның организмінде гормоналдық өзгерістер пайда болады. Енді сол жүктілікті үзгеннен кейін бірденен гормондар үзілді ғой енді. Сөйтіп бірнеше аборт жасаған кезде әйелдің бойында гормоналдық өзгерістер пайда болады. Ал гормоналдық өзгеріс түрлі ауруға алып келеді. Қан кетулер, менструалдық функцияның бұзылулары, қабыну аурулары, созылмалы жамбас ауруы дейміз, бедеулік, сосын мұны жатыр ішілік сенехе жабысып қалып, одан әрғартай салдары болуы мүмкін. Сонымен қатарынау жасанды түсік жасап жатқан кезде жатырдың тесілуі, қан кетуі жатырды алып тастайтын жағдайға дейін келетін жағдайлар болады. Аборт жасаудың бірнеше әдісі бар. Вакуумдық, операциялық және бала түсіретін дәрішу. Соңғысына бойжеткендер жиі жүгінеді. Түйткілдің төркіні сол түсік жасау үшін дәрігерге барудың қажеті жоқ. Ол үшін ғаламторды ашып, пернетақтаны басып қалсаңыз болды, талай дәрінің атында тіпті затында табаласыз. Қазір осылардың біреуін сұрап, қаладағы дәріханаларға барамыз. Әрине, олардың бізге сатуға құқы жоқ. Біз қаз қарайғанша қаладағы 20-ға жуық дәріханаға бардық. Соның үшеуі менің сөзіме сеніп, сатып жіберді. Көп іздеген жоқпыз, біз бас сұққан екінші дәріхана бізге аборт жасайтын дәріні оп-оңай қолымызға ұстата салды. Дәрігердің нұсқауынсыз-ақ, мінекей. Мемлекет бұл қасіретке немкетті қарамайды әрине. Эко рухтандыру жанданып келеді. Үкіметтен жылына 700-ге жоқ тегін операцияға жолдама беріледі. Орталыққа жүгінетін 1000-ға жуық әйелдің шамамен 30-40% бала көтереді. Бізге келетін әйелдердің 70-80% бұрын аборт жасаған әйелдер. Қолда аборт жасайды, көбінесе ақымақтықпен оқуымды бітіргеннен кейін бала туып аламын немесе жеңіл жүрісте жүріп жүкті болып қалып аборт жасайтындар бар. Болмаса жұмысымды өткеріп алайын, бір баламды тудым ғой енді, екінші баламды кейін туам деп шегереді. Солардың кейін зардабын көріп жатады. Әлгінде бір жылда 80 мың шарана анасының қалауымен алынады дедік. Есептеп көріңізші сонда, 20 жылда ел 3 миллион шақалақтан айрылды. Бұл ресми дерек қана, өйткені заңсыз жасалатын жасанды түсіктің саны есепсіз. Әр ай сайын мен үмітте болам, тест алып. Анау екі сызықшаны маған көрсетеді ма? Көрсетпейді ма? Әр ай сайын. Ну, сызықшалар жоқ. Жоқ. Баланы баға алмаймын, ақша жоқ дейтіндердікі сылтау ғана. Бір қозы туса, бір түп жусан артық шығады. Адамның өмірі ойыншық емес, сұрауы бар. Жоқ, жоқ, сіз мені алдырып бастамақшысыз ба? Неге, не үшін, мен сізге не жаздым? Мен бұл дүниеде ана құрсағынан басқа өзімен қатарлы балалар сияқты әке қамқорлығы мен шешенің аялы алақанын сезінбей өтемін бе? Анашым, мені алдырмаңызшы, өтінемін. Анашым, мені алдырмаңызшы, өтінемін. Бір күн болса да жарық дүниені көріп өтейін. Әсем Изатқызы, Гүлназ Әмейірханқызы, Бейбіт Сұлтанбек, Қайрат Қалянбеков, басты бағдарлама. Өткенде ғана өтімді әнімен бәрімізді зыңғылған оңтүстіктегі ағайын осы аптада тағы да айдаспанға шығарды. Тойдың төресін көргің келсе Шымқалаға барыңыз. Той керуенде сап түзеген мынау сияқты қымбат көліктеріңді қойшы, сәннен қалған. Иә, бұған дейін де таңсық болған тікұшақпен де таң қалдыра алмайсың қазір. Әлбетте, міне кетті. Енді қызықты қараңыз. Шымкентте той кортежіне таптырмас көлік ретінде түйені таңдаттық.
Я был жертва тангалдрушен, тюмрюкте тангайгахтрушен, жалпа не стимит десингш. Удамбурн сравшил тесингш. Кскаса той дага трентерде, айдана Сүйінбай тізбектеп көрсін. Қазақта өлмейтін бизнес болса, соның бірі той. Сұмдық тойшылымыз өткені. Бізге тіпті кризисте кедерге емес. В день мы получаем от 5 до 7 запросов. Қазақ той дегенде жиған тергенін салат. Қажет болса, кредит алат. Сондағы мақсат не? Чтобы это было запоминающееся, чтобы это было по-особенному как-то, и все пытаются выделиться. Я бұрынғының тойы қазақтың қазынасы еді, ал қазіргісі бәсеке. Біреу жақсылап тұрып той өткісі, екіншісі одан асып түсуге тырысады. Ол үшін тіпті мейрамханаға лимузинмен кіруге дайын. Тойдағы бақталас әсіресе оңтүстікте қатты дамыған. Күнгейдегі жұрт осыған дейін қос қашықты вертолет қотырғызып, айда аспаннан бірақ шығарса. Айда. Осы апта құдалыққа түймен барып тағы да таң қалдырды. Түйелер шөктіріп атыр. Шөк-шөк түйелер. Тойшыл қауым тек қымбат һәм ерекше кортедждермен көзге түсіп жатсаға не. Шақыратын қонақ саны жағынан да көш бастап тұр. 300 адам бергі жағы, арғы жағы мыңға жетіп шығылады. За вечер хозяин мне опять, то есть со всеми поздороваться, всех поприветствовать, да, со всеми поговорить. Я думаю, как когда он это успеет? Десе де тарақылықтың шегі бұл емес. Нағыз ысырап тойды той етіп емес, шоу етіп өткізгенде басталады. Көбінесе гүлдердің арасында болады. Бізге сұхбат берген бұрымдының тойы Бурабайда өтеді. Сылқым көптен ерекшеленіп көзге түсу үшін алыстан әртісті арнайы алдыртып жатыр. Қонақтарға шақырамыз сосо әншісін Ресейден және жастарға ойымызша Ани Лоректі шақырамыз. Ал дәл осындай деңгейдегі тойды өткізудің құны қанша? $70,000. $70,000? Да. Это что они там делали за $70,000? Я мұндай сомаға той өткізу кез келгеннің қолынан келмес анық. Алайда жақсы тойға әркімнің ақ таласы бар. Осы жақында той жасатқан болатынмын. Үйленген болатын. 5 миллионға той жасатқан болатын. 13 миллион кредит қалдым. Тек көкті күркіретіп, жерді дүркіретіп өтетін осындай тойлардан кейін бәрі бірдей бақытты болып жатса мейлі ғой. Басы гүгі, ортасы дуду болған көп тойдың өкінішісі аяғы ошу болып жатады. Той біткеннен кейін, екі айдан кейін екеуміз ажырасып кеттік. Мінезбен келіспедік, ата-аналар кірісті. Не істемек керек? Негізі жалпы қоғам қолдайтын болса, бір арнайы заңда керек шығар. Ол заңды өзіне арнайы бөлек тойдың заңы, астың заңы демей, жастар саясат жөндегі заңға бір ереже ретінде ме кіргізуге болатын шығар. Жазушы айтып отырған құжат расымен де әлемнің кейелдерінде бар. Мәселен, Тәжікстан осы арқылы елдегі рәсуалық пен ысырапшылдықты тыйып отыр. Бұл елде 2007 жылы мерекелік шараларды өткізу туралы арнайы заң қабылданды. Ол бойынша қос қашықтың шарасына 150 адамнан артық шақырылмайды. Тойды екі жақ бірігіп өткізеді. Чтобы провести свадьбу, ты должен... Біздің елде, егер сіз той өткіңіз келсе, әуелі өтініш жазасыз. Оған қанша адам шақыратыныңызды көрсетесіз. Өйткені сізді тексеріп келіп қалуы әбден мүмкін. Заң ережелерінің сақталуын арнайы орган қадағалайды. Қонақ саны 150 адамнан асып кеткен жағдайда $5,000 айыппұл төлейсіз. Бекітілген құжат тек той шығынын қарастырмайды. Ол бойынша қызға құда түсудің барлық жөн жоралғысы реттеледі. Заңда құдалардың бір-біріне кит беру мен алтын тағуына дейін тыйым салынған. Елшінің айтуынша құжат қабылданған алғашқы жылдары халық біраз үйренісе алмады. Есесіне қазір елде мақтан шақтық, бекер, мал шашпақтық атымен жоқ. Айдана Сүйінбай, Бейбіт Сұлтанбек, басты бағдарлама. Бай бағландардың иттерінің өмірі кей адамдардікінен әлде қайда жақсы. Ішкендері алдында, ішпегендері артында. Тіпті Алматыда қожайындары алыс сапарға кеткенде оларға барлық жағдайды жасап, сүйікті асына дейін аузына тосатын орталық бар екен.
Онда иттер дәл қазір жайлы жерде жан тайып, теледидар тамашалауда. Ал төрт аяқтылар талап тастаған кейбір жандар аурухана төсегіне таңылған. Кейбірі тіпті мүгедек болып қалам ба деп ертеңіне алаңдаулы. Ит адамның досымы әлде қасыма, оны сюжет көріп, өздеріңіз бағамдаңыздар. Ит адамның досы, жеті қазынаның бірі. Осылай бола тұра, халқымыз оны шектен шығармаған. Ешқашан үйге кіргізіп, төрде талтаңдатпаған. Бірақ қазір заман басқа, заң басқа. Пәтерде үй ұстайтындарды көрсек, таңғалмайтын болдық. Басқа қалаларды қайдам, Алматыда төрт аяқтыларға ерекше жағдай жасалған. Бай бағландардың сүйіктілерін уақытша күтіп бағатын қонақ үйде, сәндейтін салон да бар мұнда. Ауқаттылардың иті болудың өзі бір бақыт. Қожайындары сапарға кеткенде иттерін қонақ үйге орналастырады. Аспаздар оларға арнайы мәзір мен ас әзірлеп, ішіп пыспау үшін сән салоны фитнес орталықтарға апарады. Тіпті мамандардың бақылауымен хауызға да шомылады. Мынау иттерге арналған VIP нөмір. Есі тәулігіне тек тұрған үшін 6,5 мың теңге төлейді. Қыдыртып, жүнін қырып, жуындырып, шайындырғаны қосымша шығын. Ал шаштараздың қызметі 8 мың теңге. Тіпті тырнақтарына дейін егеп бояуға да болады. Кейбір адамдардың түсіне де кірмейтін мұндай жайлы өмірге иттердің үйреніп алғаны соншалық, салонға келгенде шеберлердің айтқанын бұлжытпай орындайды екен. Бұл VIP нөмірде бейне бақылау камералары бар. Ол арқылы қожайындары әлемнің кез келген жерінен иттерінің жағдайын қадағалай алады. Үстіне көрпе жабылмай қалса телефон шалып, ескертуіне де болады. Иттердің іші пыспасы үшін теледидар да қойылған. Онда тәулік бойы жануарлар жайлы бағдарламалар көрсетіледі. Әрине, мұндай өмір әр иттің маңдайына жазылмаған. Қалада қаңғыбас иттер де жетерлік. Соңғы кездері олардың адамдарға шабуылы көбейіп кеткен. Ерлік Сәлімовке жұмыстан қайтып келе жатқанда танада екі ит тап беріп, әбден талап денесінің сау тамтығын қалдырмаған. Сол маңда жүргендер араша түсіп, жедел жәрдем шақырмағанда соңы немен тынары белгісіз еді. Жүгіріп кеп тарпасталды, аяғым көтіп тептім. Соның өзінің бой бермі қайта-қайта кеп ұмтылады, мен қолдым мынада тістеді. Аяқтан тістеді сол. Сонымен бетке шапшыды ғой екіншісі. Соны мына көзге тиді. Ал қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасындағылар қаңғыбас ит пен мысықты аулауға қаражат та жұмыс күші де жеткілікті дейді. Ол үшін жергілікті қазынадан 161 миллион теңге бөлінген. Жыл басынан бері 18 мыңнан астам ит пен 500-ге жуық мысық ұсталыпты. Бірақ сонда да көше кезген олардың саны азаймауда. Оның себебі де көп екен. Мәселен, тұрғындар қоныс аударғанда төрт аяқты серіктерін қалдырып кете беретінді шығарған. Алматы қаласына іргелес жатқан Алматы облысының аудандарынан аудандарының ит пен мысықтарының миграциясы. Үшінші себебі бұл үй жануарларының жылында бірнеше рет балалауы. Бір жаққа кету керек, бірақ қашан болса осы қорлықты болады. Я ол дүниеге, бір дүниенің бір шетіне. 81 жастағы елордалық Қарашаш Жантыбаева 10-шы қабаттан жаяу түсуге мәжбүр, өйткені лифт істемейді. Күніне неше рет кіріп түсесіз? Бір рет шықсам ол да жақсы. Қашанғы үйде отыра бермей кішкене даланы көрейін десем осындай азапқа түсем. Астаналықтар тек қана жедел сатының емес пандустардың да тауқыметін тартып келеді. Өте қолайсыз жасалған мына пандустарға мүгедектер мен балалы әйел тұрмақ, 12 мүшесі сау адам да шыға алмайды. Алайда қала әкімдігі бұдан гөрі ит пен мысықтың денсаулығына көбірек бас қатыратын сыңайлы. Олардың жағдайы үшін қазынадан қыруар қаржы да бөлінген. 22 миллион теңге ол кастрация мен стерилизацияға ғана бөлінген нәрсе. Тек қана осыған. Вакцинацияға бөлінген ол бөлінбеген, ол вакцинацияда бізде уже басқа ит пен мысықтарды мына Астана қаласында көбеймей үшін. Ал Қызылордада иттердің өмірі мүлдем басқа. Астанадағыдай оларға қомақты ақша бөліп, вакцинация салып, Алматыдағыдай қонақ үйге жатқызып, тапсырыспен ас әзірлетпейді. Оған мүмкіндік те жоқ, дәрі дәрмек те қымбат. Ауырған кезде жұмыртқа болмаса, жұмыртқадан болмаса арақ құямыз. Бұнша витаптекеге барсамыз, қымбат дәрі-дәрмектер. Сол себептен қазақшылыққа саламыз. Алматыдағы VIP орталықта бай бағландардың иттер алаңсыз ғұмыр кешсе, өз итіне таланған Кәрібай Табылдиев төсек тартып жатыр. Күшік кезінен асырағаны иттік істепті. Төрт аяқты досына әбден таланған ол мүгедек болып қалуы мүмкін. Мына жерден шайнады, сосын аяқтан. Аяқ ол мынау ішіне емес, главный мынау болып тұр ғой. Ал мынау тәуір болса, нұр үстіне нұр болар еді. Мен мынау қалғаннан қиналмаймын. Қазір саусағыңыз қимылдамай қалуы мүмкін деп қорқасыз? Иә, саусақ қимылдағы
мүмкін деп отырған, мүмкін мынаны. Қазір полицейлер Ерлан Сәлімовті талаған иттердің иесін іздестіруде. Жалпы жыл басынан бері тәртіп сақшылары ит ұстау ережесін бұзғандарға 1000-нан аса хаттама толтырып айыппұл салған. Бірақ соның өзінде мұндай оқыс оқиғалар азаймай тұр. Ветеринария басқармасы жануарлардың чиптендіру аяқтағанда кімнің ит екенін анықтау оңайға түседі дейді. Алайда оның бәрін тіркеп болғанша кейде достығынан қастығы басым иттерден қанша адамның зардап шегетіні белгісіз. Ұлан Тәліпбай, Айдын Қалауов, басты бағдарлама. Қырғыз елінде бүгін ертең үлкен тарихи оқиға болады. Айырғалпақ тағайын президентін сайламақ. Алайда осы саяси науқанның көрігі қызған сайын эмоциямен өрілген екпінді ұрандар да одай айтылып жатыр. Атамбаевты айтам. Қырғыз лидері қазақ олигархтары мен билігі президенттікке үміткер Бабановтың қолтығына су бүркіп жатыр деп бірнеше күннен бері өткір мәлімдемелерін оң-солды жариялауда. Өткен аптада біздің билікті жемқор деп айыптаған Алмазбек Атамбаев бұл жолы тіптен қатты кетті. Ал мына сөзінің өзі неге тұрарлық? Кімді меңзеп тұр? Біздің жерімізге қылыш менен келгендер башын қалтырып кетті қырғыз жеріне. Қазақ пен қырғыздың тарихы ғана емес, тағдыры да қатар өрілген. Әйтсе де бауырлас елдің басшысының анда-санда бізге осылай қыр көрсетіп қоятын мінезі бар. Мұхтар мен Шыңғыс, Жамбыл мен Тоқтоғұл, Кенен менен Оспанқұлдар төс қағыстырып анда болған қырғыз қазақ арамза жырамасы анық. Бірақ қазіргі ахуалға бір назар салсақ. Қазақ-қырғыз шекарасы бірнеше күн болды. Өту мұң, қаңтарылған көлік кезекте сарылған жұрт. Айырғалпақ тағайының айтуынша, бұған себеп біреу ғана. Атамбаевтың сөйлегенінде, басқа еш нәрсе жоқ. Ошон сөйлеген. Яғни Қазақстан тарапы Атамбаевтың айтқанына өкпелеп, шекарадан өтуді қиындатып жіберді мыс. Анығында солай ма? Бүгін еліміздің ақпарат министрлігі осыған орай мәлімдеме таратты. Жоспарлы жұмыстар жүріп жатыр. Қазақстан мен арадағы мемлекеттік шекараның барлық бекеттеріне бақылау күшейтілді. Қазақ-қырғыз шекарасындағы жағдайды бұқаралық ақпарат құралдары Алмазбек Атамбаевтың мәлімдемесімен байланыстыруда. Менің білуімше, бұндай шаралар президент сайлауына байланысты өзге де шекаралас мемлекеттермен қолға алынып отыр. Бұл қалыпты үрдіс. Дегенмен, қалыпты үрдіс қырғыз бауырлардың ойларын сан-саққа жүгіртіп отыр. Сайлау қарсаңында болғаннан бекен, әйтеуір саясиланып тұр бәрі. Біз құдай ұрғанда да өз үстіру атпайбы? Ана ертең Жээнбековті сайласақ че, Жээнбековті сайласақ мұндан ұшымдық болады. Байқасақ қырғыз тарапының топшылауынша Жээнбековті қазақ билігі құп көрмейді. Себебі ол Атамбаевтың адамы. Ал Ақорданың қалауы Бабанов. Бұны басқа-басқа емес, қырғыз лидерінің өз айтып жүр. Шетелдік байлар, шетелдік билік қырғыз еліне ақшасы менен өзінің бір шыс чөркесін таңулап атады. Ақшасына елдің сатылбасын көріп бәмі қорқытуға өтіп атады. 3000 жылдық тарихы бар. Бір жағы 3000 жылдық тарихы бар қырғыз ел. 3 күндік блокададан қорқып өтіп. Бір өлердің шыс чөркесіне шықсан шалевай. Еске салсақ, өткен айда Нұрсұлтан Назарбаев президенттікке кандидат Өмірбек Бабановты қабылдады. Біздің президент бұған дейін тағы бір кандидат Сооронбай Жээнбековті қабылдағанын тілге тиек етіп басып айтқан еді. Басқалары да маған ренжімесін, жаңа айттым. Ол біздің шаруа емес, ол Қырғызстанның ішкі шаруасы. Мен оған кірісейін деп отырғам жоқ. Кімді сайласа да сонымен жұмыс істейміз. Дегенмен қырғыз билігі елдегі сайлауға Астана килігіп отыр деп санаудан тайынбауда. Сондай-ақ Алмазбек Атамбаев Сочиде өткен мемлекет басшыларының жиынына да бармады. Жээнбеков жеңсе ел ішінде дүрбелең туып кету мүмкін деп және айда аспанға шығарды. Қырғыздың кейбір көзі қарақты сарапшылары шекарадағы жағдайды осы мәлімдемемен байланыстырып отыр. Қазақтар даже бірінші сөзді Назарбаев мақұл туған екеуіз деп кешіріп қойғанында дағы екінші мағлұматқа Қырғызстанда тополон даярдалғандады, Қырғызстанда көңтөріш даярдалып атады. Мына ошол көңтөріш қорқынышынан улам Қырғызстанның президенті жана ел аралық жиынға барбай атады дегендің өзі қазақ мемлекетін мындай даярдық қылыш керек. Ал шекарада сарылып тұрғандардың айтуларына қарағанда Қазақстанда тұратын қырғыздарға ішінара қысым жасалып жатыр екен.
Алматыдағы ше қырғыстарды, мынау Қазақстанда меркеден келеді мазы. Ошоларды қуып, милициялар тіміле момент атыр дейді. Немене деген ал? Бұл Атамбай қарабашын ойлай бұл. Елді қалқты ойлай бай, мынау муындарды ойлай. Бұған дейін шекара жабылды. Есте болса, 2010 жылғы қырғыз төңкерісінде Айырғалпақ тағайын бір жарым ай бері өте алмаған болатын. Түрмеден кісілерді шығарып жіберді. Барлығы сотқарлар бізге қарай лап еткен кезде жаптық шекараны. Болашақта солай болатын болса, тағы да жабамыз. Қай мемлекет жаппайды шекарасын? Қазақстанның қорқатыны жаңағы оларда азамат соғысы болып кете ме, қайтадан ырду-дырду, сондықтан жаңағы түсіністікпен қарайды. Қазақстанда 125 мыңдай қырғыз азаматы жұмыс істейді. Мұны айтпақшы, біздің үкімет өткендегі мәлімдеме орай көршілердің есіне салғанын атап өткен жөн. Көбісінің Атамбаевқа деген пікірі өзгеше. Елге қызмет қылған президент болса деген ниеттеріміз бар. Біз де көріп отырсыңдар, бүт дүние жүзінде қырғыздар кетісті. Президент өзінің нашарлығынан болып тұрғандыр бұның да өзі. Бірақ жақсы президент келсе, біз де өз елімізге барып, өз өзінің елімізде қызмет қылып, өз өзінің елімізде жұмыс жасағанымыз оң болады деп ойларымыз бар енді, ниеттеріміз. Тілімізде, дінімізде, ұқсас біздің түрімізде, сүйіп олып жүрейікші бірімізге, бірімізге нананей. Тұрса дала тауын бөліп, қырғыз қазақ бауыр болып қаладей. Қырғыз бен қазақ әуелден ауылымыз аралас, қойымыз қоралас, қоңсы отырған жұртпыз. Біздің тілімізде, дінімізде, ділімізде бір тіпті жырымызда ортақ. Бірге жүрдік бір талай, сол күндерім жыр талай, қазақ қырғыз қол ұстасып жасай берсін шырқабай. Айналайын қазағым ай, қандай нұрдан жаралдың, жүрегімді езіп кетпе, бір туғанды қайдан табамай. Қырғыз қазақ, қазақ қырғыз, бауырласпыз, ғажап бермес, айтатындар айта берсен, ал без одан азат жүрміз ай. Берік Дүйсенбай, Алмазбек Саттаров, Айтжан Отызбаев. Басты бағдарлама. Қырғыз еліндегі қай сайлауды алмасаң да температурасы жоғары болып келді. Саяси науқан алдындағы Атамбаевтың қазаққа қарата айтқан мәлімдемесінің өткір шыққаны да содан болар. Мәселен, маған Қазақстанда тұратын 30 мыңнан аса этникалық қырғыздың осы жайлы не ойлайтыны қызықты. Қанша айтқанмен ата жұрттағы ағайынның ахуалына олар да алаңдайтыны ақиқат. Олай болса, Қазақстан қырғыздары бірлестігі төрағасының орынбасары бізбен кеңесуге келісті. Кеттік. Жол болсын. Абдурашидов, ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Ахуалыңыз қандай? Жаман емес. Жақсы ғой. Жақсы. Сұрау жауапқа дайынсыз ғой? Дайынмын. Андай болса, бастай берелік. Болады. Абдурашидов, сұхбатымызды бастайық. Мен сұрақты сізге қазақ тілінде қоям, сіз қырғыз тілінде жауап беріңіз. Болады. Жақсы, сонымен сіздер Қазақстанда тұрып жасап жатырсыздар, иә? Өзіңіз қанша жыл болды Қазақстанда тұрғаныңызға? Менің Қазақстанда келіп жасап тұрып атқаныма биылғы жылы 23 жылдың жүзі болды. 23 жылдан бері шо Қазақстанда тұрып, емгектеніп жасап жатырмын. Сіз Қазақстандағы қырғыз мәдени бірлестігінің төрағасының орынбасарысыз. Жалпы бұл орталық қанша уақыт болды осы біздің елімізде жұмыс жасап жатқанда? 2006 жылы орталықты түздік. Шавхат Абдуллаев екеуміз бірігіп алып, Сұталада жүрген, Астанада жүрген, Қазақстанда жүрген қырғыздардың басын біріктіріп, бір жеңден қол шығарып, бір жақтан бас шығарып, далада жүргенден кейін бірігіп жүру керек қой. Түрлі нәрселер болады. Жақсылық болады, жамандық болады. Сол кездерде бірігіп, топтошып, шоғылып, бірге өткеріп, мәйрімдерді, әртүрлі мероприятияларды өткеріп жүріп жатырмыз. Енді Қазақстанда жасап жатқаннан кейін жалпы қазақ халқыменен бірге өмір сүріп жатсыздар ғой жалпы араласып. Осы қазақ пен қырғыздың ұқсастықтары жалпы мәдени байланыстары төңірегінде айтып өтсеңіз, жалпы қандай айырмашылықтар бар, қандай ұқсастықтар бар? Мұнда
Қазақ менен қырғыз байыртадан бері бірге бір туыс, түбі бір халықпыз ғой. Бізде барлық, даже қарап отырсақ, жеп атқан тамақтарымызды оқшаш. Илгертеден ата бабамыз бізде қырғызды боз үй дейді. А сіздерді киіз үй дейсіңдер. Осы да туылып, өсіп, өнігіп, осындай жасап келгенбіз ғой. Көп нәрсеміз оқшас. Даже телевизор оқшас. Барлық жағымызды мындай қарап отырса, мындай оқшас халық дүние жүзінде жоқ деп ойлаймын. Таяуда ғана Қырғыз Республикасының президенті Алмазбек Атамбаев Қазақстанға қатысты бір кішкене кері қарылау пікір айтып қалды. Осы төңіректе не айтасыз? Жалпы бұл осы Қазақстанда жасап жатқан қырғыз ағайындар осы Атамбаевтың сөзіне қандай мән беріп жатсыздар? Жолдаш Атамбаевтың айтқан сөзі дұрыс болмады. Басқа мемлекеттің жұмысына, саяси істеріне килігісі деген ұятсыз болады. Оның керегі жоқ. Біріншіден өзінің өлкесінің саяси жағын жолға салып, жақсырты алу анайын басқаға сөз сөйлесе жақсы болар еді. Бұл жағынан мен дағы ұялдық. Таныстар жолыға, ай бұл не болды, Атамбай ақсақал бізді сондай айта салды ғой деп сондай сөздерменен айтты. Ұялады екенсің, не істейсің? Шекарада кішкене тағы да түсініспеушілік жайттар, келеңсіздіктер орын алып жатыр. Енді бұл кереметтей келеңсіздік деп те айтпаймыз. Бұл халықаралық практикада болатын жағдай, жаңағы тәртіп, тексеру жағы кішкене күшейтіліп жатыр, иә. Енді мен Қырғызстанның ақпарат құралдарының телеарналарының беріп жатқан репортаждарын көріп отырсам, сондағы сөйлеген адамдардың көбісі жаңағы Атамбаевқа жауап ретінде өстіп шекараны жауып жатыр деген сияқты бір ойлар айтылып жатыр да, жалпы өз басыңыз қалай ойлайсыз? Бұл қандай жағдай сіздің ойыңызша? Интернет бұлақтардан дағы, телефонды қарасаңдағы дұрыс айтасыңыз. Түйдерде журналистер келіп сұрап болдым. Не деген, нешін мұндай болу ота таңдаймын дейсі, жаңа жолда күтіп тұрғандар жол беріп жатыр. Атамбаевтың ұшындай сөз айтып қойған үшін ұшындай болу жатыр деп, аны мен да оқып жатам интернет бұлақтардан болу жатыр сондай. Енді бұл қазіргі мезгілде Қырғызстанда өзіңіздер білесіздер, президенттік сайлау жүріп жатыр. Жақында мына 3-4 күн қалды. Бұйырса бұлдағы жақсы өтіп кету керек. Осыға біраз түге оппоненттер біраз бір-біріне сын пікірді қату айтып, сондай әртүрлі нәрселер болып жатқан сөйтем интернет блогтарды қарап отырып, шекараны қату қармаш керек та, конечно. Қату болуш керек, тәртіп болуш керек барлық жерде. Ошонча ел анча-мынча жанагындай күтіп андай-мындай болғанда разный әртүрлі нәрселер болып кетуі возможно. Бұға дүлі көп не ойланбау керек мұны. Бір күн болады, екі күн болады, мұрдағыдай ашылады. Әбдірашид аға, енді бүгінгі алтын уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңізге мыңда бір алғысымызды айтамыз. Қазақ пен қырғыздың бір туғандығы баянды болсын, жасай берік бірге. Рахмет, інім, рахмет. Мұнайлы елде тұрып бензин жоқ деп мұң шағып отырған жайымыз бар. Жағарға жанармайымыз жетпей бекет жағалап сарылдық. Үкіметте де біраз қарбалас болды. Энергетика министрі Қанат Бозымбаев сөгіс алды елбасыдан. Алайда бензин тапшылығына тек Бозымбаев емес, тұтас үкімет кінәлі деп мәжілісмендер ашуланды осы аптада. Түйткілдің төркінін біледі екен. Иә, сонда жылдар бойы біз бұны неге білмей келдік? Елімізде 4-ші мұнай өңдеу зауытын Қытай инвесторлары салдырмай отыр екен. Қалаулылар осылай деуде. Өткенде жанармай тапшылығы туралы халықтың ойын жеткіздік, бұл жолы билік басындағы аужайды байқап көрсек. Соңғы бір аптадан бері көлігі бар жандар дүрбелеңге түсті. Бензин бағасы қымбаттап, тіпті кейбір жанар жағармай құю бекеттері қақсып қалды. Бастапқыда әліптің артын баққан сыңай танытқан үкімет мәселе ушығып бара жатқанын байқады. Қандалды Біргенович, на прошлом заседании правительства. Жанар жағармай нарығында қалыптасқан жағдайға назар аударамын. Алайда Қанат Алдабергенұлы, үкіметтің өткен отырысында барлық проблеманы шешуге уәде бергенсіз. Бірақ жанар жағармай бойынша жағдай шешілмеді, яғни жағдай тұрақтанбады. Бұл қашанғы жалғаса бермек?
Бұл бірінші рет емес, күз келгенде жыл досы. Сұйық отынның да жыры басталады, бірақ сол бір жауыр болған жауап бар. Ресейдегі ахуал еліміздегі мұнай өңдеу зауыттарында жөндеу жүріп жатыр деген сылтау айтылады. Бұл жолы Бақытжан Сағынтаев басқаратын министрлер кабинеті бензин мәселесіне бейжай қарамады. Я сегодня вношу на имя главы государства представление об объявлении выговора министру энергетики Қанат Алдабергеновичу Бозымбаеву. Второе. По вице-министрам, это моя прерогатива, поэтому я относительно вице-министра энергетики Асета Магавова принимаю решение освободить от занимаемой должности. Вы не толкайте меня, пожалуйста. Я вас не толкала. Қашанда қабақ ашылмай тілшілерді көрсе түксиіп қалатын Қанат Бозымбаевтан қысылған жоқ, журналистер тосын сұрақтарды жаудырды. Осы күнге дейін еңбегіңізді еш қылған үкіметке қолыңызды бір сілтеп отставкаға кетпейсіз бе деп кесінен сұрады. Я министр этого правительства, моя судьба находится в руках президента. Как скажет президент, я так и сделаю. Үкімет басшысының ұсынысы қабыл болып, президент энергетика министріне сөгіс жариялады. Алайда бұл жазаға мәжіліс депутаттары келіспей отыр. Я думаю, именно в этой ситуации, когда проблему надо решать, жертвовать министром нецелесообразно, тем более вице-министром. Поэтому я против любых отставок. Тіпті Торғай өңіріндегі жер дауымен бас қатып жүрген Бейбіт Атамқұловта бензиннің тапшылығына тек қана министр кінәлі емес деп әріптесіне шаң жуытпай отыр. Жалғыз министрге байланысты емес қой. Бүгін бір министр бар, ертең екінші министр. Ол системный вопростар. Ал депутаттық сауал жолдаған Павел Казанцев тағы бір құпияны жайып салды. Еліміздің мұнай өңдеу зауыттарындағы 2015 жылы аяқталуы тиіс модернизациялау жұмыстары былтыр 2018 жылды белгіленгенді. Енді 2019 жылға ұзартылыпты. Демек, осы жаңғырту шаралары бітпей, бензин тапшылығының шешілуі екіталай. Ни одно из ведомств не может назвать точной даты завершения этого процесса. Бірде бір жауапты ведомство мұнай зауыттарындағы модернизациялау жұмыстарының қашан аяқталатынын нақты айта алмай отыр. Жыл сайын әртүрлі күнді айды белгілеп созылып келеді. 2018-де аяқталады деп еді, енді 2019-ға ұзартылыпты. Жыл сайын қайталанатын проблемаға үкімет дайын болмайды. Дағдарысқа қарсы жоспар, бағдарламалар неге іске асырылмайды? Ал кейінгі жылдары Қазақстанда 4-ші мұнай өңдеу зауытын салу мәселесі қозғалған, бірақ аяқ астынан салынбайтын болды. Бұл мәселеге кімнің ықпал етіп отырғанын да депутаттар жасырмады. Менің ойымша Қытай инвесторлар келеді. Халық қалауларын қынжылтып отырғаны жыл сайын қайталанатын бензин тапшылығына үкіметтің қамқорлықсыздығы. Тек дүрбелең кезінде ғана іске кірісетіндеріне таңғалып отыр. Ал сөгіс алған Қанат Бозымбаевтың көмейінде айталмай тұрған бір өксік бар секілді. Извиниться перед населением страны, что создались такие проблемы, но на это были свои объективные причины. Мұнайлы еліміз бензиннен тарығып жатқанда кен байлықтың үстіндегі қарағандықтар көмір таба алмай дүрбелеңге түсуде. Алайда бұған халықты кінәлаған облыс әкімі Ерлан Қошанов та үкімет басшысынан сөз естіді. В этом году отопительный сезон начался 27 сентября. Ерлан Жаканович. Я понимаю, Ерлан Жаканович, по-вашему теперь население виновато? Раньше они в октябре покупали, а тут начали в сентябре покупать. Так что ли получается? Алайда Астанадан барған премьер-министрдің кеңсесін басқарып, ысылған Қошанов кінәні біресе халық қазір, біресе ауа райы себеп деп сытылып шығуға тырысты. Но резкое понижение температуры стало причиной. Өңірлердегі ахуал тіпті қиын. Батыс Қазақстан облысының Бөкей ауданында 1 литр бензин тіпті 200 теңгеден сатылып жатқан көрінеді. Тек ақпарат құралдары мәселе көтергеннен кейін облыстағы тиісті органдар сұйық отынды тасымалдаушы компанияға ескерту жасап, кемшілікті жоюды тапсырыпты. Мемлекеттік мекеменің басқа жаза қолдануға қауқары болмаған. Энергетика министрінің сөзінше осы айдың соңында Павлодар мұнай өңдеу зауытындағы жөндеу жұмыстары аяқталады. Атырау, Шымкенттегі зауыттар да 100% жанар жағармай шығарып жатқан көрініп. Нәтижесінде Ресейден келетін сұйық отынның үлесі 15-20%-ға дейін төмендемек. Егер осының бәрі рас болса, қараша айында бензин бағасы тұрақталады. Сөгіс алған Қанат Бозымбаев осылай деп сендірді. Артур Мағзумов, Жандос Айғожин, басты бағдарлама. Аптаның айшықты ақпараттарымен бөлістік. Айтар көп, алайда тізгін тартар уақытта келді. Ал біз сіздермен келесі сенбінің кешінде басты бағдарламада жүздескенше дейміз.